Қойшыбек Бәрік Берікөші 5 бөлім. Аузынан ақ көбігін бұрқыратып, ақбері көкберісін шақырып, азан-қазан қылып, жәми жатқан үйге кіріп кеткен бақсы сыртқа қайта атып шықты. «Бұл адамның ақ иесі кім? Ақ иесі кім?» деп дауыстады. «Менмін ата, жалғыз қайнысымын», деп қасына келген оны оңаша ертіп барған бақсы. «Менің қолымнан келер еш амал жоқ. Жеңгең енді адамзат пен перінің арасында болады. Тағдырдың жазымышы. Марқұм ағаңның тілегі екен. Балалы болады. Атын Бақбөр ғой. Енді сен бұл жерге сыймайсың. Басқа жаққа ешкімге айтпай, бірақ түнде көшіп кетіңдер. Басыңа келген қауіп-қатердің барлығын Бақбөр біліп отырады. Былай қарағанда ақыл-есі кеміс болады. 2 жастан бастап байлап ұстайсың. Мына ала жіппен байла. Басқа еш нәрсе тоқтата алмайды. Тек шешесі қайтқан соң ғана ескіреді. Былтырдан бері жесір отырған жеңгесінің балалы болады дегенге есі кетіп, ол бақсының одан ары не дегенін ұққан да жоқ. 3-4 күннен соң әйелімен оңаша ақылдасты да, қарсыласқанына қарамастан бір түнде ағасының үйі мен өз үйін шағындап қана төр атанға артты да, қалған жүкті жұртқа тастап, 4 аяқты малдарын ғана айдап көшіп кетті. Содан бері осы жерде жаңа таныстар, жаңа көршілер, олармен сіңісіп кеткен, қодандалы ілік-шілік болып, ағасының балаларының барлығын аяқтандырды. Өз балалары да ер жетті. Ондағы жұрттың көбі Жәмидің бар жоғында білмейді. Өзіне шәкене ғана қос тіктіріп алған, оңаша жатады. Ойға түскенде тамиден тысқары кішкене құжырада Бақбөр екеуі қыстап шығады. Қыстың қақаған аязында жатқан жерлеріне от жақтырмайды. Сол екеуі үшін ешкінің басын көбейткен, екеуінің де ешкі сүтінен басқа қорегі жоқ. Анда-санда ғана өзін шақырып алып, бірер қайырым тілге келеді. Онда да, тентек қара, бұл жерге қонба, болмаса ертең жолға шықпа. Үйіңе пәлен жерден біреу келе жатыр. Жоғалған мал сұлың пәлен деген адамнан сұра. Болмаса түген сайдың ішінде тұр деп қана тілге келеді. Бұл да содан бері жеңгесінің айтқанын екетіп көрмеді. Байғұс өз әйелі де әлі жәнем деп құрақ ұшады. Неге екенін өздері де білмейді. Жәми абысынына бір жылымай қойды. Бұрын сондай жақын адам ауырғаннан бері суып кеткен. Маңайына жуытпайды. Тағы бір ақылы жететін дүние, Жәми көп тамақтанбайды. Анда-санда ғана ешкінің сүтін ішеді. Сол 30 жылдан бері бір пенде болып, бір дәреттенгенін көрмепті. Жалғасы бар.